Жастар жылы жастардың баспана мәселесіне баса мән беріледі. Қазір қоғамдық дамыту министрлігі арнайы жол картасының жобасын әзірлеп жатыр. Құжат жастардың нақты 5 өзекті мәселесін қамтиды. Ең алдымен 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы бойынша бүкіл қазақстандық жастардың баспаналы болуына тиімді жағдай жасалады. Яғни әр өңірдегі әл-ауқат ескеріліп, ипотеканың шарттары әртүрлі болады. Екіншіден, сапалы білім. Осы ретте мемлекеттік гранттардың саны көбейтілмек. Отбасылық құндылықтар да басым бағыттардың бірі. Алдағы уақытта елдегі 30-дан аса дағдарыс орталығы жастарға тегін қызмет көрсетуі мүмкін. Сондай-ақ әр аймақтағы жастар сарайларын қол жетімді ету және салауатты өмір салтын насихаттау да өзекті 5 мәселелер сапында. Айта өтейік, президент бастамасымен 2019 жыл жастар жылы болып жарияланып, тиісті қаулы да қабылданған еді. Біз әр санаттағы жастарға арналған мемлекеттік қолдау шараларын енгіземіз. Мысал ретінде бізде қазір жастар 14-28 ғой, жалпы ол мектеп оқушылары, ол студенттер, ол жұмыссыз жастар, әсіресе бізде NEET жастар категориясы бар, Not Employment Education Training деген халықаралық аббревиатура, ол не жұмыс істемейтін, не сабақ оқымайтын, не ешқандай тренингке қатыспайтын жастардың санаты бар бізде. Соларға арналған жалпы олардың осы санаттағы жастарды әлеуметтендіру процестерін іске асыру бойынша біраз жобалар қолға алынады.